скорости 60 км в час. Bunun kara kısıvatır mıyız? Normal olsun mu? Yeah. Kısıvatır desin, powerless, powerless. Arcağın mı? Bu da oğrum var mı? Acayip, üstünde mi acayip misin? Ha? Neyiniz koy ya? Al. Ket paratken bir gün koy izliyorsun ya? Ya. Son maçta ben niye kedir geldim atsın kızım? Varamızı mı vatakan alın? Niye şu? Bana komandirle protokol koltuğunuz. Oğlum son şakın verseniz mi oldu? Yok. Niye için şakın verin? Protokol koltuğunuz mu? Zato işte bedremen ket paratır. Mil gurucuk mu? Tıngday verin geledi. Kendi tağı var tıngdak görek işte. Mil gurucuk mu? Men de elde etperim mi? Elde etperim. Bu şara göre. Git. Bastar bana şara göre. Bastar mı? Bastar mı? Bastar mı? Bastar mı? Yine. Del burada kol doldur olur. Ne yazmayın mı? Cizek kızvanda, Uğuz kızvanda. Uğuz kızvanda. Ali telefon ver. Ali telefon ver. Çeke varınız bir resmen. Erem koyun sen delil desi. Delil de gidip durma. Niye sen delil deyim zaman? Niye delil? Sütüp de delil deyim. Okundu kucu. Al. Artı ömrek ipeksin lay. Lay? Nasıl koy ya? Menin Almat'tan gel atım bu. Hele üge gidecekken yok. Gelişmesin. Құрметті оқырмандар, көлік құралының мемлекеттік тіркеу номерлік белгісі оқылмайтын дәрежелі стандарттарда жазылады. Мемлекеттік ұлттық стандартта жазылады. Сол стандартты қайсыңыз білесіздер? Жүргізуші куәлігіне емтихан тапсыратын кезде сұрақ келе ме стандарт бойынша? Мынандай стандарттар бар, мынандай стандарттар бар деп. Сіздер қалай не деп айтасыздар? Маған пікірлеріңіз өте маңызды. Қайсыңыз стандартпен емтихан кезінде стандарт жайлы сұрақтар қойылған? Сол стандарттарға жауап берген жүргізушілер бар ма араларыңызда? Жауап беріңіздерші комментарийға. Е, молодец. Молодец. Сөйтіп қойсаңыз болмайды. Фиксация бар ма деп? Фиксацияны көрсетсен, қысып кеткен. Айтып тұр ғой, артым емерге кетпесе оқылмайды. Сол бойынша да тұр. Сен қысып кетті деп өтірік сөйлеп жатсың ба не? А сіз қысқан жоқсыз ба сонда? Жоқ. Ол ремендем қашып мені қысып кепті. Оны мен бенеж тома түсіп кепті ол нарушение бойынша. Құрметті қызметкер, қысып кетті деген оны тоқтатып кедергі туғызу. Бір бағытта келе жатыр ғой, бір бағытта қалай ол қысып? Сіз мұхабеттен келдіңіздер да? Менде бенеж тома түспей қапты ол. Не істейміз енді біз? Бірақ мемлекет белгісі лай екені ол. Артын жауып жіберші. Болды, жоқ. Дәлелдеді бәрін. Дәлелдеді. Жеке басыңыз куәлігін бермейсіз ба, бастап тасыз ба? Дәлелдетпедім. Міне тұр ғой қолымда десе, қандай бастап тұр? Сен дәлелдесек, бес причина тоқтатып. Жапшы, жапшы есікті. Ассалаумағалейкум. Есімім Балқыбай Асхат болады, қоғам белсендісі Асқа Асқа. Мына жерде жол патрульдік полиция қызметкерлері заңсыз тоқтатты және ешқандай дәлел демейді. Әшейін жүр. 0140 мемлекеттік номері. Бартовой номерін түсіп көріп, мен мемлекеттік номерін айтып жатырмын сізге. Байдыбек би. Аха. Сол жерге бізге группа жіберіңізші, арыз жазамыз. Байдыбек бидің қай жеріне? Қас мен. Көз. Қай жерге? Баба қай жерге? Баба қай жерге? Баба қай жерге? Шамшы көшер, Белста, өткенде. Қандай көше? Шамшы көшер. Шамшы көше, иә? Шамшы көшер. Бәйдібек би Шамшы көше қиылса екен. Шамшы көше. Иә, осы жерге УЗБ жіберіңіздерші, УЗБ. Көп нәрсені заңсыз талап етіп жатыр. Мен қазір ГАИ қызметкерінен адрес сұрап алдым. Айтасыз, сұрап оңайға болады ғой, табуға. 0140 мемлекеттік номері. Бұл түсінікті жібереміз керек. Бізге устный заявлениесі бар, жіберіңіз, иә? Бланкісі бар. Давай. Oh.
Мен ба. Менде далил бар дейм. Алло. Валим салам. Я? Именно мен отырмын. Тынчтық болғанда бір полиция тарапынан заңсыздықтар болып жатыр. Группа жіберіңіздерші, үстіне заявление бланкасы барынан. Не бар айтасыз, не бар айтасыз? Айтыңызшы десеңізші, айтсайшы демей. Бір 0140 мемлекеттік номері полиция қызметкері бізді бір машинаны қыстың деп тоқтатады. Қысқанды дәлелде дейміз. Сонымен дәлелде алмайды. Бенежетонға түспей қапсыздар, кешіресіздер. Онда артқы номерлеріңіз лай дейді, ондай болса дейді. Соған хаттама толтырып берейін дейді. Бұлардың мақсаттары хаттама толтыру ма? Жоқ қой дәлел. Уда сүрене не үшін көрсетеміз біз дәлелдесінде бірінші правонарушение, тоқтатқан правонарушениесін. Бірінші бөлім 7-ші тармағында не деп келеді? Не заңды қашанға дейін бұза береміз? 30 жыл бұзып келді ғой. А? Жаңа Қазақстан құруға осындай қызметкерлер кері тартпа болып жатыр ғой. Тек халыққа толтырады, өздерінің правонарушениесін дәлелдеп беріп отырмын, видеомен көрсетіп отырмын, қасындағы серігіне толтырмайды. Мен толтырудан бас тартамын деді. Бұл қандай қызметкер? Бізге УЗБ жіберіңіздер, хаттама үстінен арыз жазайық. Группа жіберіңіздер. Группа барады ғой қазір. Давай жіберіңіздер. Жіберіңіздер, давай. Біздің номеріміз, артқы номеріміз шамалы көрінбей тұр, бірақ маған көрінеді. Бұның өзінің көзінде ақауы бар шығар мүмкін. Маған көрінбейді дейді. Қанды қанша мөлшерде лай болу керек, қанша мөлшерде көрінбеу керек десем, оны айта алмайды. Маған көрініп тұр, например. Қасымда бір өтіп бара тұрған адамнан сұрасам, жаяу жүргіншіден, көрініп тұр, нормально дейді. Бұның көзінде ақау болса, мен кінәлімін ба? Давай, группа жіберіңіздерші. Трассадан келе жатқанбыз. Мынандай еріп енді түсіп жатыр. Міне. Мына Татау Алматының трассасы тұман. Мынандайлар жатып қалған. Гаишниктер бірден-бірден қалып отыр. Номер көрінбейді дейді. Жүзге 08:39 звондадық. Қазір 23 минут өтті звондағанымызға. 23 минуттан бері келіп жатқан 102 жоқ. 102-нің әлсіздігі ғой бұл. Жедел атқару қызметі тобы. Неғып келмей жатыр. Полицияға шақырсақ келмейді. Полицияның заңсыздық әрекеттері болып жатыр десек. Тағы звондаймыз. Мына тұрған жерден келе алмай жатқан. Біз жүзекке звондаған едік бана, Байдыбек пен Шәмші. Иә, жүрді, көшер вақиысына. 23 минут өтті ғой. Полк. Не ғой, бүгінгі полк ответсіңіз кім бүгін, гайлердің үстінен? Шыны жынды ма? Сөйлеп отырсаң жауап тастайды, осыларын іше ұрады ғой деймін. Айлық тараз ба? Халықты ұнатпай ма? Алло? Алло. Мен сөйлеп жатсам, жауап тастап отыр да. Бүгін полктың ответсіңіз кім? Жауапты адам бүгін. Жол полк. Банар ғай қызметкерін кезекші бөлімнен қосайын. Иә, қосыңызшы. Сөйлеп жатсам, жауап тастап отырсыз ғой. Халықтың шашарыңыз ба? Там
Алло. Алло, ассаламу алейкум. Алло. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Бүгін ответственность кім полициялардың үстінде, жол полициялардың үстінде? Алло. Жол патрульдік полиция қызметкерлерінің ответственность кім бүгін жауапты? Жібереңіз. Байдыбек би Шамшыға жібересіз ба? Байдыбек би Шамшы. Так, не болды өрде? Ой, қырғын болып атыр. Так, Байдыбек би Шамшы ма? Иә. Өтті. Жол полицияларына жіберіңіздер үстінен ответсіз группа. Алло, тыңдап тұрмын. Саламатсыз. Саламатсыз. Полициядан 102-ге. 102-ге звондадық. Бағана бір кісі звондады, енді артынша тағы сіз звондап атсыз. Иә, иә, мен қазір бүгін нарықтан жиналыстан шықтым, пенсиямен бөліп беріп отқан сіздерге қарай. Қай жерде? Сіздердің жиналыстарыңызды халық күтіп отыра берме сонда? Қазір 30 минут болды звондағандарымызға. 30 минуттан бері бір жерде. Пенсиямен шықтық та қазір. Енді дежурный деген жоқ па? Пенсиямен осындай кездерде қолға алмай ма? Біздің Дәлібек дұрыс жұмыс істеп жатыр еді ғой. Енді қанша уақытта келесіздер? Тағы 30 минут күтеміз ба? Байдыбек пен Шамшы. Устный заявление бланкаларыңызды ала келіңіздер. Алло. Устный заявление береміз, бланкын алып келіңіздер деймін. Айттық, түсіндірдік қазір. Сонда да устный келмейді, кәдімгі қолмен жазатын алып келеді. Олар қазақша түсінбей ма білмеймін әйтеуір. Біз жүзекке звондадық, қазір жарты сағат күттік, жарты сағаттың ішінде кемет, көрдіңіздер, өздері пересменкадан шығып жатырмыз дейді. Қазір келуіне тағы жарты сағаттай бар. Құрметті инспектор, сізден бір нәрсені рұқсат сұрамақсыз ба? Біз жолдан шаршап келе жатырмыз, мына жақын маңайдағы шай ішетін жерге тоқтасақ, сіз артыңыздан айдасаңыз, көлікті басқарсаңыз. А, енді наряд енді неден шықты да? Пересменкадан. Енді келеміз дейді, тағы жарты сағат күтуге не охота. Жүзекке звондағанымызға ровно 30 минут болды қазір. Олар сөйтіп айтып жатыр да, енді келе жатырмыз асеке дейді. Біз онда шай пен ішіп едік, бәрі сол жерде отырып арыз жазамыз. Бола ма? Халықтың уәжін қабылдайсыз. Білмеймін, жақын маңайда сіз білетін шығарсыз осы жерді. Қай полктансыз? Осы полк. Жоқ, полк номер. Үшінші рота, иә? Сіз мүмкін білерсіз қай жерде жақын маңайда шай постоянно осы жерде қызмет атқарасыз ғой? Енді түн емес ғой, қазір азанның ашыла қоймай жүр ше. Азан болғанда 9. Неше болды? 10 болды ма? Шай ішіп жүр. Алматыдан келеді. Жоқ, болды. Неше болды? Неше болды сағат? 10 болып қалды. 9-да 10 минут ашылады, андай майда шу жоқ. Кофе, мофе. Лобо болса да жақын маңайда біріншіне тоқтаймыз. Артымыздан жүріп отырыңыз. Жоқ, анықтау үшін правонарушение анықталу керек. Сіз тоқтату себебіңіз? Жоқ, тоқтату себебіңіз? Бұл лай емес. Бұл көрініп тұр. Тоқтату себебіңіз Айдос мырза. Сіздің тоқтату себебіңіз қысып тоқтатты дедіңіз. Правонарушениені анықтаңыз. Соны анықтаңыз, біз сізге береміз. Үстіне 20, 40, 50 протокол толтыруға құқыңыз бар. Мына кісі біз береміз деді. Мен деп айтқан жоқпын. Біз береміз деп көпші айтып отыр. Кеттік. Мен айттым, уәжім Қазақстан азаматтық уәжіміз. Азаматтық уәжімізді айттық. Біз аштан өлейік деп отырмыз. Бізге жәрдем керек болады. Болмаса 100-ге шақырыңыз.
Мен осылар мен жүрмін, айт. Мен қарным ашып отыр, асқазаным ауырса қасың. Қарным ашқа енді, қазанда мен, қазанда шыққан. Асқазаным ауырса сен жауап бересің де. Ау, сіздің келісіміңіз айтып шығардан толдымай ғой. Маған не номеріңізді айтыңыз, мен жеке басыңыздан айтайын. Жоқ, мен айтпаймын. Жоқ, мен нарженнен. Не үшін береді? Ертең кредит келуі мүмкін менің мойныма деп. Кредит алып қойсаңызшы. Мен атыма кредит алып қойсаң. Мен сізге сенбей тұрмын да, қазір группа. Группа келеді. Сенбей тұрмын. Сен қызметке түсетініңізді мен ант бергенмін. Халықты алдамайым деп ант бердіңіздер ғой. Онда неге номер көрініп тұр ғой? Алдап тұрдым. Алдап тұр. Кеттіңіз дедіңіз, алдап тұр. Енді лай деп отыр. Жүрсеңіз шай ішейік, мен шай алып беремін сізге. Рахмет, едіңіз рахмет. Жоқ, шай алып беремін, шай ішейік біз. Асқазан ауырады деп сен жауап бересің бе? Тыңдасаңызшы бір рет, тыңдаңызшы. Шесть заправкасы бар, сол жерде ашылып қалған шығар уже. Қай жерде? Солға ма? Сенде орда солға болмас, заправка тура тұсында сол жерде. Артқа деген болу керек, сол ашылған болу керек. Сол жерге барасың. Бұл қандай сенің қасыңда ма? Рахмет. Рахмет. Рахмет деме мына. Рахмет айттың келмей жатыр ма? Рахмет. Жүзекке қоңырау шалып шақырған полицейлеріміз 1 сағат 20 минуттан келді. Мына келген уақыты 9:41. 1 сағат 20 минут өтті арадан. Біздің 102 осылай жұмыс істейді. Асқар Алипбаев мырза, не әлсіреттік танытып отырсыздар? Қазір арыз жазып береміз. Ассаламу алейкум, құрметті оқырмандар. 8 ақпан 2023 жыл. Алматы қаласынан кіріп келе жатырған кезде кіреберіс жерде Бәйдібек би ескерткішінің тұсында шамамен сол жерлерді полиция қызметкері тоқтатты. Тоқтату себебі біз бір көлік құралын қысып кеткен екенбіз, бірақ ешқандай дәлел жоқ, дәлелденбеді. Сөйтіп екінші правонарушениеге көшті де, екінші правонарушениеміз біздің трассадан кіріп келе жатқаннан кейін көлік құралы лай болады ғой. Лай болды дағы номерін көрінбейді. Номерің оқылмайды, лай деп айтты. Дұрыс, лай бол, дұрыс, лай екен дұрыс, бірақ сонда ішкі істер министрлігінің басты мақсаты халықтарды жазалау ма? Жазалау ма, әлде құқық бұзушының алдын алу ма? Негізі құқық бұзушының алдын алу. Ұстап, құрметті Ахметжан мырзаның айтуы бойынша біздің мақсатымыз хаттама толтырып жазалау емес, штрафқа салу емес, оларды алдын алу мақсаты деді. Құқық бұзушының алдын алу деді. А енді бұны, бұл мәселені әшейін келіп сүртіп жіберіңіз құрметті жүргізуші деп айтса жетер еді полиция қызметкерлері. Иә, ескерту қарастырылған, оны жуып тазалаңдар деп. Иә, 590-да, потому что 590-мен толтыра алмайды. Неге? 620-мен толтырамыз. Иә. Қандай основание екенін жазып көрсетеміз. 620-шы хаттама бойынша, егер әкімшілік хаттамаға келсе, ескерту екі түрлі болады. Ауызша және жазбаша. Ауызша рақымшылық беріледі. Беру бұлардың құқықтарына кіреді, міндеттеріне кіреді, функциялық міндеттеріне кіреді. Енді өз еркі. Қаласа ескерту жазып береді, қаласа штраф жазып берсеңіз де болады. Бәрібір не қыламыз? Соттаса береміз. Жа 620-мен жазама енді? Ескерту ғана ма? Оны жуып аламыз. Негізі қазір қараңыз, сіз түсіндіңіз ғой біздің речті. Қаладан кіріп келдік. Кіріп келе жатырмыз. Жоқ, алыс жолды қоя беріңіз. Бірінші мойка шықсын, қазір кіргіземіз, шайпай ішіп аламыз деген ниет болды да, сіз тоқтаттыңыз. Біз азаматтық уәжімізді айтсақ, сіз ол жерде қабылдамадыңыз. Е, біз қазір кіріп келе жатырмыз ғой. Жоқ, құжат бер, құжат бер, құжат бер дей бердіңіз. Ескерту беріп жатырмыз сізге. Қағаз жүзінде, иә? Электронды, бізде осы электронды. Жақсы, онда сіз 744-ші толық орындап беріңіз. Өзі 5 ақ тармағы бар, 744-ші. Соның бұған керегі 2 ақ тармақ, қалғаны кәмелетке толмағандар ғой. Соны толықтай орындап беріңіз. Көшірмесін алуыңызға болады. Арыз шағым беруіңізге болады бізге. Көшірмесін алуға болады деді. Көшірмесін алуға болады сотқа. Бұл жерде бәрі бұл жерде көрініп тұр. Басынан қан сіз келісіп жігіттер арестер қалдай. Жоқ, көрініп тұр да бұл. Кел. Адвокат сізге ұсынып жатырмын. Келісесіз, келіспейсіз. Аудармасы қажет бізге. Келіспеймін, адвокат керек. Қағаз түрінде берсеңізші. Машинада отыра берейік та, шаршадым мен ше. Жаман ұйқысы отыр. Келіңіз, Айдос мырза. Біз ішінде отыра берейік. Балдар, уж бәріміз шаршадық, ұйықтап жатыр.
Так, сиз окупсаңсыз, мына тик сатып алды. Кагаз, кагаз түрүндө берсем, жазмасы. Бул боюнча адвокат кызматы болмок. Бул адвокат акетин. Бул жерде сизге. Сол жерде демеген, акимчилик иш каралып жатырган кезде, азыр уже башталды го. ДПС усуп берүү керек деген. Жок, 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 азыр берүү керек деп. Кеше мен сүйлөштүм да бастыктарыңыз менен. Полицияга өтөт. Солар сизге бул жерге адвокат. Жазмаша түрүндө берсең, шайдот. Не кыйнап тур деди. Бизде жазба жерде жок. Электрондуу электрондуу боюнча жазып атабыз. 600 башып атты мына. 7 17.10. Мен водительмин гой, мен юрист эмесмин гой, адвокат акетин. Мен сизге түшүндүрүп атам да. Негизи миндеттүү түрдө коргоочу кажет деп жазуу керексиздер. Бирок кээбир жерлерде, даже көп жерлерде планшетте керек эмес деген жерге галочка коюлуп турат. Яны кызыл нүктө коюлуп турат, нет деп турат да. Орусчасына келетин болсок. Сиздер міндетті түрде талап етіңіздер, егер өз қалталарыңыздан қорғаушы жалдай алмайтын азаматтарға айтылып жатыр. Иә, өздерің жеке қорғаушыларыңыз жоқ болатын болса, міндетті түрде қорғаушы талап етіңіздер. Ол сіздің құқығыңыз. 744-ші бапта айтылған, керек па, керек емес па дейді. Керек десеңіз, міндетті түрде мемлекет тарапынан сізге тегін қорғаушы келу керек сол жерде, істі қаралып жатырған кезде. Себебі 744-те солай жазылып тұр. Ал оған келу ақысыз қорғаушы келу керек дегенге, оған дәлел әкімшілік бұзушылық кодексінің 818-ші бабы. Иә, осы жерде осы кодексте көрсетілген сіздерге мемлекет тарапынан тегін қорғаушы толықтай қамтамасыз етілген, қамтамалаған. Келісімді жазып берсеңіз, онда ескерту беріп отырмын сізге. 620 жоба сәйкес. Осы жерде адвокат әкеп бермейді ба? Адвокат полицияға бұл қаралады ма? Сізді шақыртады сол жерде. Адвокат әкеп, мен әшін жүргізу үшін мен юрист. Болмаса кетейік, адвокат жоқ болса кетейік біз. Так. Біз кетуге мәжбүр боламыз. Бастатасыз ба? Жоқ, оқып танысаңшы, танысудан бас тартпайды ғой. 590 жазды. 590-ны бірмен жазамыз. Келіспей тұрсыздар. Ескертіп берсем де болады негізінде. Оқып танысаңшы, Шымкент қаласы, Абай ауданы, Бәйдібек би даңғылы, Шамш көшесі қиылысынан өте. Тоқтатылды автокөлік. 590-ны бірмен жеке тұлға толтырылып жатыр. 7-17 пункті бойынша. Енді анықтап берсеңші, қанша мөлшерде лай көрінбейтін. Сіздің көзіңіз бізге дәлел болмайтын шығар енді, Айдос мырза. Мен көріп тұрмын. Басқа бір жолаушы көріп тұрғанын айтты. Көрініп тұрған. Лай, разговор жоқ, лай деді. Мен сол уақытта жазсам болмай ма? Қазір не алсаңыз болады? Жоқ. Оқ танысудан бастасаңыз. Жоқ, тыңда. Келіспейтін болсаң қағаз хаттама толтыр. Қағаз сұра бол. Сенің құқың. Қағаз бұларға Қайрат Дәлібеков кеше айтқан қағаз хаттама беріп қойыпсыз деп. Қағаз жазбаша түрде беріп. Қазір жоқ қағаз хаттамасыз. Электронды. Міне, жоқ деді ғой. Бол. Электронды ал, 620-ны ал. 620-ны ал. 620-ны берсін. Бол, келісеміз. 620-ны. 620-ны беріңіз. Жарайды, ескертпейсіз. Иә, ескерту жазсаң, сонымен келіседі, қол қояды. Бір жылдың ішінде қайталаса, енді штраф келеді. Оны да айтып түсіндіріңіз, иә? Құқығын. 365 күн ішінде қайталанған жағдайда. Әне. Ескерту қарасаңыз сізге. Егер 365 күннің ішінде қайталанатын болса, анау 5000 бір бәле теңге тұр ғой, сол сізге автоматически жүріп кетеді. Қайттан кір қылып айдамаңыз енді. Беріп жатырмын. Кәм жоғарын бір оқысынса енді. О, жүрмей қалды. Иә, бұл басқа неде? Басқа жағында екен ғой. Келісемін деп жазып берсеңіз. Жоқ, неге келісіп отырмын? 620 бойынша ескерту беріп отырмын сізге. Маған адвокат қажет. Енді қажет деген жерге иә деп қойсын да, хотя бы жоқ деп қойсын ғой, дайын қылып қойсын ғой. Жоқ, мен оны жазбағанмын. Иә, соны иә дегенді бас. Ол жоқ деп дайын тұрады дегенді қара. Иәні бас. Аудармашы керек емес енді қазақ тілінде толтырылады. 793. Жоқ, ана жерде иәні бассаң болды, ол жерге келісемін дейсің. Жоқардағы. Хы, соны иә. Жоқ, адвокат талап етемін деген бұл жерде. Иә. Бұл әкімшілік хаттамамен келісесіз, келіспейсіз? Келіседі, болды. Астына келсем деп жаз. Онда келсем деп жазыңыз. Болды, келсем де. Хаттамамен келсем деп жазыңыз. Енді бұл ескерту екенін қазір қалай көреміз? Шығады өзі, 0 теңге болып шығады. После мына екінші терезеде тұр ғой. Так, таныстықты басайық. Одан кейін барып өтеді хаттама. Танысуды бір баста қара. Береке қайта ой өтіңізші. Жанжалды қойыңыз. Мына жерге қол қойып жібересіңіз, одан кейін хаттама түзіліп шығады. Мен сізді таныстырамын сосын. Окей, бастайсыңыз төбесінде. Сүріп кетсеңіз сізді. Машалла, иә? Кәдімгі өзі қол қойып жатыр ма деп, иә? Айтпесе көп жерде полицейлер қол қойып жібереді ғой.
Екет башасы. Қайталау. Интернет қойып отыр. Интернет жөн істемей жатыр. Мә, жаман шаршадық шын. Жаман әбгер қылдым ба, айдос. Мен қағаз болса тез болатын еді. Осы Бағдат Мусин субханалла интернетте дұрыс істемейді айтып. Былжырап кеттік қой. Неге осы істемей қала береді кейде базы? Интернет желісі жөн ұстамай қалса. Сол себептен, иә? Wi-Fi шашып берейін ба мен? Wi-Fi мен істемейді. А, істемейді, бұл прямой ғой, иә? Өзінің ішінде SIM картасы болады. Оқ берсің ба? Садай қолып. Бізге ескерту жазылды 6/20/2010 шығармашасына сәйкес мен сізге ескерту бердім. Артық мемлекеттік белгісін тазалап жүріңіз. Жарай ма? Анау жаңағы сирек желілері бар, басқа бар тағы. Сирек желілері бар, басқа бар тағы. Тыңдай бергім келеді. Қан тағы бір тыңдап көрейікші. Сирек желілері бар, басқа бар тағы. Мен сіздерді айтып қойдым, ана әбел жолдарын дұрыстап қойдым. Бұған қатысы жоқ. Бізге қатысы жоқ. Бізге ескерту тұрды. Қана 0 теңге. 20 жоқ. Иә, 0 теңге. Ескерту түрінде жазбаса болмайды. Сіздің өзіңіздің қолыңыз электронды подпис астында тұр. Енді біз алдағы мойкаға дейін тағы ұстамай ма? Бір жылдың ішінде қайталанды деп. Азаматты осы дәл осы хаттама бойынша шығады уже тексерген уақытта. Жоқ, бүгін тағы ұстамай ма? Енді копиясын берсеңші, сіз жаңа 744 айттыңыз ғой, копия беремін деп. Міне біздің полиция қызметкерлеріміз ескерту берді. Ескертуіне қатысты қазір сыпырамыз. Сүртеміз. Себебі мойкаға баратын шамамыз қалмады уже. Анау біздің жалауымыз көрінсін. Жалауымыз да әдемі. Әлеуметтік желіге салуға мен тыйым саламын. А, тыйым сала бересіз ғой сіз. Бетімді түс. Сот, жоқ, сотқа бере береміз, сотқа бере береміз. Сотқа бере береміз, дайынбыз. Сотта соғар. Но не это мобильный принтер, я? Степ тұр, иә? Осы ғана. Басқа біреудің хаттамасы шығып кетті ғой деймін, или қағаз жетпей қалды ма? Алып алайық бәрін. Бір хаттаманы толтырып алу үшін 3 сағат, 4 сағат уақытымыз кетті міне, құрметті ағайындар. 13:25 8:30 ұстаған 4 сағат болды. Мына жерге қол қойып берсеңіз. Көшірмесін алдым. Көшірмесін алдым деген болды ғой. Жангелдин 16 бұны көрдім. Көшірме. Таныстым. Көшірмесін. Жақсы жолдасыз. Жақсы, жақсылық тілеймін сізге. Копиясын алыңыз. Сау болыңыз. Алудың көріпсіз ғой. Өтіп тоқташ әңгіме. Өтіп тоқташ әңгіме бар. Өтіп тоқташ әңгіме бар. Айдос, аварийки жақ көріңіз, алдындағы аварийки істей ма? Істейді мен, келіңіз, келіңіз. Негізі, мен ойлаптым, сіз аварийкімен шықтыңыз дейін да, бірақ бізге андай, келіңіз енді, келіңіз, бір минутқа кеп кетіңіз, мен сізге қаз видео қойып берем. Ана, мұна қараңыз, аварийкіңіз толықтай істеп тұр, келісесіз ғой, келісесіз ғой, міне,
istep тур. Энди мен видеону өшүрөм, өшүрүүгө мажбурмун азыр. Авария кимге чыктым? Братан, поворот кылмо. Авария кимге чыктым? Мына карасаңч, поворот кой. Мына жагы жанбай тур. Токтомай өтүрүп сөйлөй берет экен, сайда. Авария кимге чыктым? Ситтим да, сиз болуп чыгып аткан кезде өшүрдүм. 5 сааттан бери бизди алдап турсуз кой. Кешириңиз. Жок, жок, айдос карасаңч, мына жанбай тур го, акабы барма? Акабы барма десем, азыр текстерсек истеп тур мине. Я истеп тур, багана коткан жок. Мына жерде кара, куспат, кросс поворот үстүнө чыкты буга. Прогнор үчүн мине кетти. Ne avarin kaçık? Power otkanı zak koydu. Ana artcam bağlan. Aytamız mı? Ya. Kim gitti otatamız onu katmaz mı? Ana avarin kimiz gördünüz deriz deriz. Artcam cüreyim ben. Power otkanı çıktı. Haydi sözü. Avarin kaçam ben. Bunlar kasıtlı falan. Avarin kasıtlı sözü. Bunlar işte akavu kaldı.